саламатсыздар ма құрметті оқушылар так жеті адам көріп отыр екен иә эфирді аха так бір кері байланыс беріп өтсек кері байланыс беріп өтейікші оқушылар м так жақсы ә, тақырыбымызды бастайық олай болса 16 адам көріп отыр иә өзі бізде он адам қойдым иә өзі максимум осы неде потокта так жақсы құрметті достар бүгін өте бір қызықты тақырыпты қамтитын боламыз бізде қазақстандағы капиталистік қатынастардың орнауы дамуы так жақсы олай болса қазір слайдты запускать етіп так жақсы кеттік дальше так сонымен бізде көрініп отыр иә мына жерде так мм ал бұрын сұрақтардан бастап ақырын ақырын жауап бере берсек болады құрметті оқушылар так мың сегіз жүз жылы алғаш рет жалпы халық санағы өткізілген ел дейді иә вот бірінші сұрақтан бастайық өте күшті сұрақ екен бұл әрине бізде қандай ел еді балалар алғашқы халық санағы өткізілген ел мхм белсенді түрде чатқа жаза берсеңіздер болады балалар бұл жерде андай ғой мақсатымыз тек мысалы мен ғана талдап тастау емес сіздер де соны талдауға белсенді түрде араласуларыңыз ғой сол маңызды ғой бізге по сути сұрақтар анық көрініп тұрған жоқ па окей үлкейтейік онда пожалуйста ал кеттік үлкейттік енді ресей дейді иә все де? жақсы ресей дұрыс айтасыздар ресей империясында алғаш рет халық санағы алғаш рет емес енді бірақ мың сегіз жылы өткен еді иә бұл халық ә, санағы бойынша сол в том числе қазақстандағы да адамдар жаңағы саналды қанша адам бар кім тұрады деген сияқты сөйтіп біздің халықтың ә, бір халықтық құрамы анықталған кез еді балалар бұл жақсы кеттік келесі сұрақ ә, павлодар өзінде қараөткел болсында кедейлерге мешіт салған сөйтіп мектеп мұқтаждықтарына деп ақша таратқан болыс вот осындай бір болыс болған екен енді балалар мына жерде бүткіл варианттарды біз метод тауып тастауымызға болады жай мұса дейтін кісі иә ол кісі павлодар өзі бірақ ол кісі баянауыл жаңағы жақта тұрған кісі еді иә и получается мұса шорманов пен жаяу мұса екеуін де жазып тастаймыз жай мыса вообще бұл кісі ыыы жаңағы бұл кісі болыс болған жоқ енді мына нұрекен дейтін кісі бұл кісі келмейді бұл кісі қазір басқа бір вариантқа шыға қалады мына жерде қазанғапов деген кісі осындай болыс болған екен иә мекке қаласына жүз кісілік қонақ үй салуға үлкен үлес қосқан кім десек вот осы жерде біз как раз ә міне мына жерде сызып салған нұрекен деген кісіні вот осы жерде белгілей берсек болады енді науан хазірет мынау сәтбек қажы деген кісілер енді шәкәрім қажы деген бұл кісілер енді вообще бір дистрикторлар яғни бір қате варианттар бұл жерде балар мынау науан хазірет деген кісі қазақстандағы ең алғашқы Ә, нені жазған кісілердің бірі петицияны жазған кісілердің бірі он тоғызыншы ғасырда есімдері халық арасында кеңінен таралған билер вот мына төртінші сұраққа жауап беріңіздерші мына төртінші сұрақ вообще керемет сұрақ қой вообще өзінің құрылымы жағынан құрылысы жағынан ал төртінші сұраққа жауап беріп тастайық так сонымен б вариант деді иә дұрыс өткел би мен аслан би деген екі кісі екен осы кісілер бізде ә, қазақстандағы атақты билер екен балалар бұл сұрақ неге сіздерден немен сұрап жатырмын өйткені ә, бұл сұрақ көбінесе мына наурыз ұбтсында келеді дейтін жаңағы небір небір варианттарда осылар жүр иә өткел би бей, аслан би деген кісілер сұлтандардың артықшылықтарын шектеп қарапайым қазақтардың құқықтарымен теңестірілді дейді вот қай жылы сұлтандардың артықшылықтары білесіздер бізде ә, қазақтың сұлтандарында белгілі бір деңгейде артықшылықтар болған еді Ә, мысалы округтік приказ деген сияқты қызметтерді олар иемдене алатын еді бірақ бұлардың құқықтары шектелген кез 1867 сегіз жүз алпыс жетінші жылғы реформа иә бұлар сұлтандар единственный бұл жерде болған бір артықшылығы салықтардан босатылған еді павлодар қаласында мешіт салдырған кәсіпкер дейді мұса шорманов ә, шоқабасов көпейұлы және нүрекен дейді енді мына жерде балалар уже примерно түсініп тұрсыздар деп ойлаймын бұл жерде шоқабасов деген кісі мына кісілер өйткеі тоже сызып тастаймыз ә, ресейде ірбіт жәрмеңкесі қазақстанда қоян жәрмеңкесі сияқты он тоғызыншы ғасырдың соңында жетісуда ерекше көзге түскен жәрмеңке қалай аталды дейді так жетісуда бізде жалпы негізі ә... екі жәрмеңке болған еді балалар Жаркен дейтін де болған еді қарқара дейтін жәрмеңке болған еді енді қараңыздар бір қызығы мына қоянды жәрмеңкесі балалар қарқаралы дейтін уезде орналасқан қарқаралы қарқаралы бұл жерде кейін әлихан бөкейхановтар дүниеге келеді ғой ә, мына жердегі қарқаралы мен жетісудағы қарқара дейтін жәрмеңкені шатыстырып жібереңіздер балалар екеуі екі түрлі вариант иә мың сегіз жүз отыз үшінші жылы аппақ байжанов қап қара қылып көмірді ашты ғой бұл кісі иә получается мұнай дегендер келмейді бұл кісі көмірді ашқан екен енді мұнай кәсіпшіліктер балалар мынандай сұрақ болады бізде кімдердің қолында болды десе жауап беріңіздер ағылшындықтардың қолында болды ертіс бойындағы және орталық қазақстандағы көптеген кен орындарын тұңғыш ташқан қазақ бізде қосым деген кісі болды иә қосым пішенбаев деген кісі болды иә деров деген павлодарлық миллионер көпеске марк шейдер болып жұмысқа тұрады бұл кісі иә марк шейдер дейтін әртүрлі пайдалы қазбаларды іздейтін тұлғаны марк деп атайды екен бізде так жақсы кеттік дальше сонымен оныншы сұрақ он тоғызыншы ғасырдың жиырма қырқыншы жылдарында қазақтардың көптеген кен орындарын сатып алған орыстың екі көпесі иә көбінесе орталық қазақстандағы кен орындарын сатып алған мхм так бұл жерде а мынау өзі бір вариант екен ғой а вариантында уже екі адамның есімі тұр екен ғой мен оны түсінбеппін ғой так жақсы олай болса бәрі түсінікті тема мына жерде ушаков және рязянов деген кісілер болады батыс қазақстан басқұншақ елтон елек кәсіпшіліктерінде қазақтаннң солтстік шығысында коряковта өндірілді не өндірілді десе тұз деп айтамыз біз иә балалар өйткені еще балалар өзенінің бойында бізде жаңа елік дейтін шеп пайда болады балалар осыны есте сақтап жаңа елік деп аталады сол жаңа елік осы жаңа елік дейтін шептің бойында анау тұз өндіреміз деп ресей империясы жерді қысқартып тастағаннан кейін табын дейтін ру көтеріліске шығады ол табын руының көтерісін басқарған кім еді жоламан дейтін батыр Балар, мына кісіні есте сақтап отырыңыздар өйткені көпшілігіміз көбінесе шатыстыратын варианттардың бірі жоламан тіленшұлы так енді жоламан бұл жерде қандай затты біз белгілеп кетуіміз керек жоламан тіленшіұлы бұл жерде көтерілістің датасы 1922-25. жақсы кеттік дальше он мыңнан астам адам жұмыс істеген кәсіпорын дейді қарағанды каряков доссор өскемен кеніші дейді бұл кен орны тұзбен шығыс сібірді батыс сібірді қамтамасыз еткен еді ол қандай кен орны ал енді осы жерде сіздер өздеріңіз жауап беріп көріңіздерші тұзбен қамтамасыз еткен деп уже подсказка беріп тұрмын так аха жақсы жауап бар мекен? екен мхм дұрыс кариков молодцы кариков көлінде бізде өте көп мөлшерде біз айтық жаңа тұз өндірілді дедік миллион бұтқа жоқ тұз алынды қай жерден алынды 4 миллион бұтқа жоқ тұз Тұз жаңағы сұраққа өте қатты тоже каряковтан алынған еді так жақсы он тоғызыншы ғасырдың басында өскемен өз өзінде елу кеніште не өндірілді дейді мыс темір көмір және алтын өндірілді дейді енді өскемен жақта бізде көбінесе бағалы металдар ә... австра, австриялықтар өндірген еді көбінесе бұл австриялықтардың өндіріп жатқан әрине бізде балар алтын иә жақсы мал шаруашылығы шикізатын өңдейтін кәсіпорындардың негізгі ошақтары жетісу сырдария орал торғай ақмола семей бүкіл қазақстан аймағы мал шаруашылығы шикізатн өндейді дейді бұл жерде сәл бүйтіп логиканы қосып жіберсек дұрыс жауап өзі шыға келеді иә жетісу мен сырдария дейді мынау енді көбінесе балалар бізде мал шарушылығы емес көбінесе жетісу сырдария оңтүстік қазақстан бұл ұм... егін шаруашылығына қолайлы жерлер орал мен торғай дейді иә так мына жерде енді бүкіл қазақстан аумағы дейтін болмайды мына жерде екі мына вариантты қысқартып тастаймыз бірақ бізде балалар именно мал шаруашылығы прям шикізат өндейтін кәсіпорындар көбінесе ақмола және семей дейтін екі облыс болған еді немесе біз бұл облыстарды батыс сібір деп атайтын едік иә қазақ өлкесіне темір жол салуды сұраған кімдер еді дейді қазақ ақсүйектері орыс шаруалары жетісу казактары және орыс кәсіпкерлері дейді иә мына варианттар балалар қараңыздар қазақ өлкесіне темір жол салуды сұраған дейді бұл бізде ә, орынбор ташкент дейтін темір жолды салуды сұрайды орынбор ташкент темір жолының салынуына қызығушылық танытқан қазақтардың ақсөктері емес оларға ешқандай выгода жоқ орыс шаруаларына да бұл не выгодно жетісу мына ор мына жетісу арқылы балалар бізде өткен алғашқы темір жол ол транс сібір транс -сібір, бізде ол 1927 тоғыз жүз жиырма жеті отыз бірінші жылдары салынды то есть получается мынау ә, темір жол салуды сұраған деген адамдарға бұлар жатпайды еще бұлар ыыы ә, қараңыздар мына теміржолды кімнен сұрады олар салуды николай екіншіден сұрады николай екіншіден а николай екінші дейтін патса мың тоғыз жүз кейін тақтан кетті ғой получается мынау тоже дұрыс емес та и бұл жерде ә, орыс кәсіпкерлері так да, орыс кәсіпкерлері деген дұрыс болады иә орыс кәсіпкерлер орынбор мен ташкенттің арасындағы жүретін жаңағы расстояниесы жүз күн болған екен оказывается керуендердің жүретін уақыты сол жүз күн деген өте ұзақ деп орыс кәсіпкерлер сұраған екен қазақстанда өнеркәсіптің дамуына байланысты қалыптаса бастаған әлеуметтік топ жалдамалы жұмысшылар малсыз батырактар шаруа және саудагер енді саудагер деген шаруа дегендер олар бұрыннан бері болған еді қазақстанда қазақстанда вот реально пайда болған адамдар ол әрине жалдамалы жұмысшылар пайда болды ә, так малсыз адамдарды бізде көбінесе қазақтарда батырақтар демейді оны жатақтар деп атайды иә мың сегіз жүз тоқсан бесінші жылы семей облысы павлодар әуезі екі мыңға жуық қазағы тайга бекетінде теміржол құрылысында еңбек еткен еді иә д варианты дұрыс ташкенттен шыққан керуен орынборға жетеді жүз күнде дейді міне он тоғызыншы сұрақ біз жеңе талдап қойған сұрақ қайтадан келіп жатыр қайталанып жұмыс күнінің ұзақтығы мұнай кәсіп енді жұмыс күні мұнай кәсіпшілігінде ең бір андай не невыносимый болды ол жерде 12 сағат болды алтын кәсіпшілігінде 10-12 сағат болса мұнай кәсіпшілігінде тұрақты түрде 12 сағат болды ғой адамды кемсіту оның құқықтарын шектеу әлеуметтік қорлау бізде балалар бұл жаңағы көбінесе қазақ халқына қарсы жасалған ә, бір сондай бір қылмыстың түрі ол дискриминация деп аталады ұлттық негізде өйткені крассовский дейтін орыстың ғалымы бүйтіп жазған еді қазақтың жұмысшылары мен орыстың жұмысшыларын салыстырғанда орыстың жұмысшылары жұмысты азырақ істесе де бірдей істесе де жалақыны олардан үш ә, төрт есе көбірек алады деп айтты иә округті инженер крассовский о міне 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 аха так тура осы не орыс шаруаларының олардан екі немесе үш есе а ә, екі үш есе екен ә, сөздері қазақ жұмысшыларына қатысты айтылды бұл сол жаңағы дискриминацияға қатысты айтып жатқан сөз 19 тоғызыншы ғасырдың жиырмасыншы жылдарынан бастап округтік приказдар айналып бастады неге айналып бастады әскери қамалға мәдени орталыққа сауда орталығы және қала бизнестерге айналып бастады енді бұл жерде балалар вряд ли ол мәдени орталықтарға йналд так да, жақсы енді бұл жерде қалып тұрғаны әскери қамал так енді округтіқ приказдар дегеніміз балалар олар по сути и так әскери қамалыдей изначально иә мысалы бізде бұл жерде айтылып тұрған мысалы біз мысал ретінде 1924 жыл жылы салынған ыыы округтарды мысалғ да келтіре аламыз мысалы көкшетау дейтін округ бар бізде көкшетау ы одан кейін жаңағы жиырма төртінші жылы салынған қарқаралы дейтін жаңағы округтар бар иә қарқаралы одан кейін кейін жаңағы ақмола дейтін салынады отыз екінші жылы иә одан кейін жаңағы көкпекті баянауыл аягөз дегендер салынып кетеді так бұлардың барлығы балалар жиырмасыншы жылдардан бастап сауда орталықтарына айналып бастады адамдар келіп осы жерде сауда саттық жасай бастады мың сегіз жүз қазақстанға әкелінетін қандай тауарға бар салығы салынбады бұл енді отыз бесінші жылдан бастап қазақстанда егін шаруашылығын қолға алу қажет болды сондықтан астық және егіншілік құралдарына бізде бар салығы салынған жоқ баж салығы балалар ол анау шекарадан өткен кезде салынатын салық қой мың сегіз жүз қырық сегізінші жылы қарқаралы казак станицасында көпесі ботов ашқан жәрмеңке қалай аталады дейді балалар так жиырма бесінші сұрақ ал жауап беріп так жақсы сонымен так қай вариант дұрыс болады екен халқым аха өте жақсы қарқарал иә мынау балалар по идее оңай <клит> сұрақтардың қатарын ұстады қарқаралыдағы қоянды ботов жәрмеңкесі а тұра тұрыңыздар мынау қарқара деп тұр ғой мынау болмайды кешіріп қойыңыздар мынау қарқара деп тұр екен ғой бұл жаңағы жетісудағы жәрмеңке иә қарқара болса қарқаралыдағы қоянды ботов жәрмеңкесі с вариант дұрыс болады все жақсы жиырма алты мың сегіз жүз тоқсан үшінші жылы жиырма тоғызыншы қаңтарда жұмысын бастап он бесінші мамырдан он бесінші шілдеге шейін аралықта жұмыс істеп жасаған жәрмеңке ірбіт жәрмеңкесі қарқара жәрмеңкесі қоянды және шар жәрмеңкесі дейді иә ірбіт дейтін жәрмеңке ресейдің аумағында болды қарқара жетсуда, қоянды жәрмеңкесі қарқаралда, тар жәрмеңкесі қазақстанның шығысында семей жақта болған еді енді балар бұл жерде айтылып тұрған жәрмеңке әрине бұл жетісудағы қарқара жәрмеңкесі кейін балалар қарқара жәрмеңкесі ыыы ә, мың жылғы көтеріліс кезінде осы қарқара жәрмеңкесі көтерілістің ірі ошақтарының бірі болды иә бес мыңға жуық көтеріс осы жиналды сол қарқаралы жәрмеңкесін басып алған еді мың сегіз жүз жетпіс бірінші жылы қазақстандағы тұңғыш қоғамдық банк бізде қай қалада ашылды деп ойлайсыздар әрине ол бізде подсказка берейін бір мың жеті жүз елу екінші жылы салынған бекініс петропавл қаласында ашылған еді ертістен су жолы қалыптасып омбыдан семейге алғашқы пароход сапарға шыққан жаңағы уақыты дейді иә қырық сегіз алпыс төрт елу төрт алпыс екі және мың сегіз жүз тоқсан бесінші жыл Ә, так алғашқы пароход мың сегіз жүз алпыс екінші жыл мың сегіз жүз тоқсан жетінші жылғы халық жалпы халық санағы бойынша өлке тұрғындарының сексен пайызын құраған қазақтардың саны неше адамды құрады дейді үш бүтін оннан төрт миллион адамды құрады қазақтың көрнекті ғалымы билер сотына жоғары баға берген сәтбаев уәлиханов марулан ақышов дейді бұл әрине бізде шоқан уәлиханов өйткені өмір сүрген датасы келіп тұр так отыз бір вообще тема картамен көрсеткен картадағы жәрмеңкелерді анықтаған дейді екі дейді мына вообще карта бойынша айтып кетейікші ол кезде балар қазақстанның қазақстан территориясында екі үлкен генерал губернатор бар қазақстан міне мына жетісу менен оңтүстік қазақстан мына үлкен аймақ түркістан дейтін өлке кіреді түркістан деп аталады жер енді семей облысы ол кезде жаңағы қарағанды деп бөлмейді мына жерде семей дейтін облыс болған мына жерде үлкен территория ақмола деп аталатын облыс ақмола семей осылар жаңағы бізде дала деп аталатын генерал губернаторға кіреді басында жетісу қосылаған еді бірақ кейін жетсу шығып кетеді иә мынау енді балалар бізде орал ғой мынау а жо жо мынау торғай мынау торғай торғай даласы и мына жерде бізде вот как раз мына жерде орал жақсы енді сұрап отырғаны номер бірден бастайық мынау қарағанды облысы бұл жерде енді 1 қарқаралы ғой примерно бір дегеніміз қарқаралы смело айтайық бір с ғой в общем мына жауаптың дұрыс екенін тауып алдық біз одан кейін ә, екі дейді мына жерде енді шар деген келмейді ғой ойыл жәрмеңкесі ғой мынау ойыл жәрмеңкесі мынау енді даже торғай емес бұл оралдың аумағында тұр екен ғой өйткені оралда ойыл және темір дейтін жәрмеңкелер бар еді екі д болады сөйтіп үш дейді үш қарқара жәрмеңке ә, жоқ үш иә қарқара жәрмеңкесі үш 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 үш, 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 үш такынау ө... ә, бір бізде а бір в болу керек екен ғой мен шатысып отырмын ғой мә кешіріңіздер бір в болу керек екен ғой получается мына екі вариант қате екен ғой бәсе че то отыр. бір в болса бір қоянды болса екі ойыл болса үш қарқара болса үш сы болса төрт шар болады бір в екі д дейтін вариант бір в екі д үш с төрт а вот наконец то с варианты дұрыс екен все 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 просто кейде көрдіңіздер ма мен мына қарқара дегенді өзім қарқарамен шатыстырып отырмын сондықтан внимательный болу керек иә так оқиғар жылдармен сәйкестендіріп шығайық мың сегіз жүз отыз үш алпыс жеті тоқсан бес он және бір мың жыл дейді иә соңынан болатын мына жерде так қоян жәрмеңкесі ашылды ең главныйларына тоқталайықшы отыз үшінші жыл бізде қарағанды көмір кен орны ашылды иә аппақ байжанов ашқан еді так одан кейінгі событиялар бойынша мынау екібастұз көмір кен орны мың сегіз жүз енді балалар қараңыздар жалпы мына екібастұзға қатысты келеді соғыстан кейін 1954 ә, тағыда бір мың тоғыз жүз жылы екібастұзда тағы да бір жаңағы көмір өндіретін кен орны ашылады сондықтан екібастұз бұл прям осы сұрақтардың гүлі иә так қазақ даласында темір жол магистральдары салына бастады дейді бұл енді бір емес бұл явно өйткені балалар алғашқы темір жол бізде 1892 мың сегіз жүз тоқсан екіге жатады ол бізде транс сібір магистралі транс сібір түрксібпен шатыстырмаймыз балалар получается бұл, бұл бізде ә, мынау төрт в болады дағыны мынау е болып кетіп тұр ғой сонда методом исключения мың сегіз жүз тоқсан бесінші жылы майқайың полиметалл кен орны ашылған екен иә так жақсы все тема кеттік дальше оар сәйкестендір алтын өндіру мұнай өндіру тұз шахтылар мен кеніштер мынау опой сұрақ алтын бізде кімдердің қолында болды шахталар мен кеніштер орыс менен. А, так ну ка ну ка ну ка ну ка тұз жөнелтілді мынау обь өзеніне болады мұнай өндір ағылшындарардың қолына болады шахтылар мен кеніштер алтын өндіру орыс пен татар кәсіпкерлерінің қолында болады а шахталар мен кеніштер орыс көпестер мен кәсіпкерлердің қолына болады иә д б д а б с дейтін вариант дұрыс екен так жақсы осымен примерно біткен сияқты иә балалар так енді д а б с дейтін вариант бар ма бізде д а б с а вариант келіп тұр мына жерде иә так жақсы және үстіңгі жағында бізде с а е в д дейтін с а е в д б варианты келіп тұр жақсы құрметті оқушылар бір минут демалып алыңыздар бір минут кішкене үзіліс сосын ары қарай жалғастырамыз келесі тестімізді жалғастырамыз так оған шейін бір минут демалыпала тұрсаңыздар болады так жақсы ары қарай жалғастырайық аха так кеттік дальшеприко ұстап тастапсыздар ғой сіздер көк тудың желбірегені деп так жақсы ал кеттік так сонымен ә, келесі сабағымызды талдап тастайық келесі тақырыбымызды тура осы тақырып сияқты он тоғызыншы ғасырдағы жалпы қазақ даласы қазақстан ресейге қосылудың аяқтау дейтін өте күшті тақырып екен балалар Ө, так жаңа енді бізде көбінесе бір ә, экономикаға қатысты тақырып болатын болса бұл бізде көбінесе мынау саясатқа қатысты тақырып та ұлы жүз аумағында хан билігі қалмады дейді иә так осы тақырыпты талдағаннан кейін примерно бізде уже тест та бітетін сияқты так ә, жақсы кеттік олай болса так енді балалар мына жерде давайте жазып шығайық бізде вообще хандық ә, билік қай уақытта жойылған еді детін сұрақ тундайды де? иә бізде хандық билікті жою деген негізі балалар өзі ресей империясының тарапынан жүргізілді в основном көбінесе ресей империясы тарапынан сонда ә, бізде мынандай реформа бар, бар еді бір мың сегіз жүз жылғы реформа мына реформаны балалар көрсеңіздер бірден бүйтіп айтасыздар бұл ә, қазақстанда хандық билікті жою туралы реформа хандық билікті жою сонда балалар бір мың сегіз жүз жиырма жылғы реформа бойынша хандық билікті жою ыыы ә, қарастырылды көзделді сонда мың сегіз жүз жылы хандық билік алдымен балалар бізде орта жүзде жойылды и артынша жиырма төртінші жылы бізде балалар ол ә, кіші жүзде жойылған екен кіші жүзде онда получается осы жерден екі ақпарат алып шығамыз мың сегіз жүз хандық билік орта жүзде жиырма төртте кіші жүзде жойылды мың сегіз жүз жылы спиранскийдің реформасы ол батыс сібірдің генерал губернаторы сібір қырғыздары туралы жарғы деген реформа шығарды ал жиырма төртінші жылы кіші жүздің жаңағы Ө, үзде, генерал әссен, сурак, бізде генерал губернаторы эссен орынбор қырғыздары туралы дейтін жарғы шығарды енді сұрақ бұл жерде ұлы жүздегі біртұтас хандық билік қашан қалмады десе біз айтамыз бұл 19 тоғызыншы ғасырдың жиырмасыншы жылдары өйткені ұлы жүзде бізде жалпы ұлы жүз өте қатты бытыраңқы еді билік үшін жаңағы қазақтың біртұтас хандары билікті жаңағы сақтап қала алмады ұлы жүздің территориясын бізде хиуа және қоқан дейтін хандықтар келіп басып алады жақсы кеттік мың сегіз жүз қырық сегінші империясы ұлы жүзбен қазақтарды басқару үшін арнайы енгізен лауазым балалар пристав дейтін лауазымды енгізеді пристав дегеніміз батыс сібір генерал губернаторлығына бағынады сөйтіп жаңағы қазақстардың арасында азаматтық әскери билікті жүзеге асыратын адам еді так жақсы мың сегіз жүз жылы салынған бекініс өте атақты ол әрине бізде верный бекінісі қазіргі алматы деп аталатын қала бұл балалар верный бекінісі іле жазық ә, жазығында полковник циммерман басқарған әскер келіп осы верный бекінісінің негізін қалаған еді иә циммермен перемишельский деген кісілер бар ә. еді сол кісілер осы верный қаласын салуға үлкен үлес қосты иә так енді тиммерман ол кісі мың сегіз жүзалпыс болып кетеді бұл жерде перемышельский все таки негізін қалаушылардың бірі болып табылады петропавл дейтін бекініс балар бір мың жеті жүз елу екінші жылы салынды кстати петропавл баласы біліп жүріңіздер қазақстанның солтүстігі мына звериноголовск үй шептерінен бастап бізде сібір редутна дейінгі аралық қасірет белдеуі деп аталады сол қасірет белдеуі немесе орысша горькая линия дейді қасірет белдеуі сол қасірет белдеуінің бойына қасірет белдеуі сол жерге бізде петропавл қаласы салынған еді мың жеті жүз елу екінші жылы гурьев дегеніміз атырау қаласы бір мың жылы салынды балалар иә естеріңізде және омбы балар бір мың он алтыншы жылы омбы жәміш дейтін бекіністер салынған еді бұл балалар омбы бекінісі қазіргі омск мынау ертіс дейтін өзеннің бойында тұр ресей империясының ұлы жүздің және олтүстік қырғызстаның шекара аймағында ір мың салған бекінісі кастек деп атлады иә қастек деп аталатын бекініс так мына жерде ақмола дейтін бекініс бір мың сегіз жүз семей дейтін бекініс қараңыздар балалар бізде семей дейтін бекініс бар и ә, семей дейтін округ бар осы жерде арасында айырмашылық бар егер бізден семей дейтін бекіністі сұраса балалар семей бекінісі қашан салынды десе біз семей бекінісінің салынған уақыты 1718 жыл дейміз ал енді бізде семей округін сұраса балалар семей округінің құрылған уақыты 1854 сегіз жүз елу төртінші жыл болады то есть мына тура верный сияқты болады округ дегеніміз не және бекініс дегеніміз не а, так қараңздар балалар бұл жерде давайте былай түсіндіріп кетейін сіздерге мына жерде бір бос орын болса екен шіркін ай о бос орын бар екен в общем мына жерде қазақстанда ертіс дейтін өзен бар сонда ресей империясы қазақстанды отарлаған кезде не істейді осы Ә, бекіністерді салып бастайды. сонда семей дейтін бекініс примерно мына жерде ғой семей бекінісін салады ол мың ә, жыл салынды иә енді кейін балар, мына мың сегіз жүз жылғы реформа бойынша бізде округтар құрылып бастайды округ дегеніміз ә, мына бүткіл бізде қазақстан территориясы мысалы мына условно айтайық орта жүздің территориясы округтарға бөлінді мынандай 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 округтар болды каждый округті басқаратын округтік приказ еді, әр округтік приказ ол бір шыңғысханн ұрпағы еді аға сұлтандар басқаратын еді сонда округтік приказ дейтініміз мына семей жақта округтік приказ құрылды мынандай шы семей бекінісіне қатысы бар негізі сол округтік приказ қашан құрылды десе ол бізде уже мың сегіз жүз елу төртінші жылы болар екеуінің арасында осындай айырмашылық бар осы айырмашылықты біліп жүріңіздер және мейлінше ләж болса шатыстырмасаңыздар дұрыс болады жақсы қоқандықтар қырық зеңбірегі бар жалпы саны жиырма мыңға жуық әскерді қай жерде ұстады ол ташкент қаласында ұстады жалпы бізде мына қоқандықтар мен ресейдің қазақстанның оңтүстігін басып алу деген сөз балалар ыы бізде мына картаны ашып қояйықшы қазір қараңыздар в общем ресей қазақстанның оңтүстігі мен батыс бөлігін контролировать еткен балалар вот осы жерде өте прям ыыы мұқият қарап отырыңыздаршы өйткені өте маңызды ақпарат айтылады в общем ресей империясы қазақстан бірінші бізде білесіздер кіші жүз кіріп кетеді сонда қазақстанның батыс бөлігін басып алады и бұл жерде қазақстанның батыс бөлігінде орынбор деп аталатын генерал губернаторлық құрылды балалар поэтому сіздер мынандай мысалы да, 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 сұрақ келеді ғой сіздерге Обында, да, мысалы орынбор қырғыздары туралы мынау бір мың сегіз жылғы жарғы дейді сол жарғы естеріңізге түспей тұрса былай есте сақтасаңыздар болады мына ә, орынбор дейтін жаңағы қазақтарды орынбор генерал губернаторын тұратын қазақтар енді кіші жүздің қазақтары ғой балалар орыстар кіші жүздің қазақтарын қазақтар деп атаған жоқ біріншіден қырғыздар деп атады екіншіден қандай қырғыздар деген кезде сұрақ туыдайтын өйткені бұлар бізде орынборда тұратын және қазақтар бір бөлек одан кейін мына семей мен ақмола облыстарында тұратын қазақтар екі бөлек болып бөлінді семей мен ақмолада тұратын қазақтарды біз батыс сібір деп атадық өйткені бұл географиялық тұрғыдан мына қазақстан батыс де сібір деп аталатын аймаққа кіріп кетеді ресей жаңағы солтүстік бәрі сібір ғой батыс сібір дейтін аймаққа кіріп кетеді сонда батыс сібір именно ә, қазақстан территориясында өзі екі облыстан тұрады ол бізде жаңағы ақмола облысы және екінші қазақстан шығысы семей деп аталды полностью қазақстан солтүстігі полностью ақмола деп аталды ол кезде петропавл көкшетау павлодар дейтін понятие жоқ полностью ақмола деп аталды және балалар мына енді кіші жүздің қазақтарын орынбор қырғыздар деп атаса жаңағы батыс сібір генерал губернаторын тұратын кімдер еді ол ортажүрд қазақтар ғой ақмола семей дейтін орта жүздің жері ғой мына орта жүздің қазақтарын бізде ресей әкімшілігі сібір қазақтар деп атады көрдіңіздер ма вот осы жерде үлкен разница бар орта жүздеген сір қазақтары кіші жүзді орыбор қазақтар деп атады сонда енді қараңыздар мынау сібір қазақтары туралы немесе сібір қырғыздар туралы реформа бір мың сегіз жүз жиырма екіні ылы қабылдана орңбар қырғыздар туралы реформа бір мың сегіз жүз жиырма төріші жылы абылданды иә біз бұны уже сіздерге заранее жазып крсетіп белгілеп қойдық енді мына жерде мынадай сұрақ келіп тұр ғой бұл жерде в общем ресей әскері Қазақстан бүткіл бөлігін контролровать алған жоқ и то мынау орынбор қырғыздар деп отырған кіші жүз ресейдің құрамына бір мың жеті жүз жылдан бастап кіріп бастаған иә бұл жаңағы ресей қазақстанды мың сегіз жүз жылы до конца ең соңында мың сегіз жүз алпыс бесте әрең дегенде отарлап бітті получается мына қазақстанның оңтүстік аудандары мына жерде балалар бізде арал теңізінің маңында вот осы аймақта хиуа дейтін хандық болды балалар және қазіргі қырғызстан өзбекстан территориясында қоқан дейтін хандық болды одан кейін қазақстандыққа енді қауіп төндірмеген практически мына өзбекстан жақта қазақстанның оңтүстік жағында бұл енді бұхар дейтін хандық болды бұл бұхарлықтар вообще от тоғызыншы ғасырда қазақтарға вообще ештеңке істей алған жоқ көбінесе қазақтардың жерін отарлаумен айналысқан мына хиуа болды хиуа келіп кәдімгідей қазақтардан салық жинайтын еді және қоқан болды сонда получается енді мына ресей әскері бұл жерде былайша айтқан кезде қазақстан үшін таласып жатыр ғой сонда сонда қазақстан үшін таласқан кезде ресей мен мына қоқан хиуанның әскерлері тарасты ресей не істеді бекіністер жүйесін салып аягөз жаңағы ә, алатау деп қапал қастек деп мына қазақстанның оңтүстігіне қарай кетіп бар жатыр ғой в общем былайша айтқан кезде сөйтіп екінші орынбордан шыққан әскер немесе сырдария әскері де бұл тоже осы кетіп бара мына екі әскердің мақсаты қосыу сөйтіп қазақстан жері мына қоқан мен хиуадан тартып алу ғой ресейдің жері сондықтан қоқан өзінің әскерін жинап ресеймен екеуінің арасына мың сегіз жүз алпысыншы жылы ұзын дейтін шайқас боады бірақ ол шайқас болғанға шейін қоқандықтар өздерінің негізгі әскерін сол ташкентте ұстаған иә жақсы мың сегіз жүз жылы патша үкіметі мен қоқандықтардың арасында шешу шайқас бұлар ұзы ағаш бейкін, жаңағы бекінісінің түбінде болды он тоғызыншы жиырма бірінші қазан күндердің аралығына кстати ұзынағаш шайқасында балалар қараңыздаршы ұлзын ағаш шайқасына қатысқан ә, ресей әскерінің саны үш жүз ақ адам болды всего лишь қоқандықтардың саны қанша болды деп ойлайсыздар қоқандықтардың саны жиырма мың болды ғой и мына ресей еще жеңіп кетті ғой балар осы шайқаста ресей жеңіп кетті үш жүз мен жиырма мың әскер жеңіп кетті енді сұрақ қалай жеңді десеңіздер ресейдің әскерінде біріншіден дисциплина болды екіншіден олардың әскерінде заманауи зеңбіректер болды одан кейін үшінші линейная жаңағы форма сражение дейді өте көп қару жарақ одан кейін бұларда саппен жүріп атсатын еді иә ресейдің әскері ана залповый огонь дейді ғой бір атқанда үш жүз адам атқан кезде ойлаңыздаршы үш жүз адамды бірден өлтіреді ша сонда қоқандықтарға просто ол моральный тұрғыдан үлкен соққы болдып тиді да олар ондай мықты әскермен еуропалық әскермен соғысып көрмеген қоқандықтар быт шыт болып ойсырап жеңілді ресей әскерлері әули ата шымкент түркістан қалаларына шабуыл жасап басып алған мерім балалар бұл енді өте оңай дата мың сегіз жүз алпыс жылы өйткені бұл жаңағы әулие ата шымкент түркістан қалаларына ресей әскері шабуыл жасаған кезде бұл әскерлердің құрамында жасы жиырма тоғыздағы шоқан уәлиханов бар еді балалар енді шоқан уәлиханов білесіздер отыз жасында қайтыс болды и получается бұл кісі ы мың сегіз жүз отыз бес и біз жиырма тоғыз жаста екенін білеміз ол кісі алпыс төртінші жылы вот как раз келіп тұр и ә, ыыы кстати шоқан уәлиханов балалар көбісі бүйтіп андай бір предатель аңдық бұндық деп бір артық әңгімені айтады неге шоқан уәлиханов сондай бір зұлым адам емес ол кісі ресейдің әскерінде жүргенімен ресейдің әскері мына түркістан қаласын басып алған кезде кімнің кесенесі бар еді түркістанда әрине қожа ахмет ясауидің кесенесі бар иә сол қожа ахмет ясауи кесенесін орыстардың әскері атқылайды зеңбібекпен соны көрген шоқан уәлиханов осыған шыдамай төзбей ресей әскерінің құрамынан жолата кетіп қалады бұл енді өмірдің соңында болған жағдай екен петербургқа бара жатқан патша үкіметінің тарапынан ұсталып калуга қаласына жер аударылып кеткен қазақтың хандардың бірі иә енді ә, бұл жерде нұралы дейтін хан ол келмейді мына жерде вообще қарасақ бүткіл варианттардың бәрі қате балар бұл жерде біз әрынғазыны тауып аламыз бірден өйткені нұралы хан дейді бұл кісі вообще кіші жүзден бір ә, мың жеті жүз сексен алтыншы жылы тақтан тайдырылып қуылған еді ғой ералы дейтін хан бұл кісі бір мың тоғыз жүз тоқсан төртінші жылы қайтыс болып кеткен хан әбілмәмбет дейтін хан мына кісі вообще он сегізінші ғасырда өмір сүрген бұл жерде арынғаз дейтін хан сол хиуаға қоқанға қарсы жаңағы қарсылық танытқан ресейге қарсы күрескен осындай бір тұлға еді иә ресей әскерлері бір мың сегіз жүз алпыс бесінші жылы басып алған қала так вот осы қаланы басып алумен қазақстанды отарлау ресей үшін аяқталды бұл қандай қала дейтін сұрақ туындайды құрметті тоқушылар осыған жауап беріп жіберйі бұл жерде қандай варианттар көрсетілген верный бұхара хиуа және ташкент қаласы енді верный қаласын ресей әскері басып алмаы жоқ басып алған жоқ ол верный қаласының негізін қалады мынау вообще бәрін жазып шықсақ болады қараңыздаршы верный бір мың сегіз жүз елу төрт бұхара мың сегіз жүз алпыс алтыншы жылы хиуа мың сегіз жүз жетпіс үште ташкент мың сегіз жүз алпыс бесте д варианты дұрыс екен иә жақсы орынбор өлкесінің әскери губернаторы болып пировский тағайындалды қай жылы дейді алпыс жеті жиырма төрт жиырма екі мыналар енді қараңыздар жиырма төрт пен жиырма екі келмейді иә вообще жиырма төрт келмейді өйткені жиырма төртінші жылы эссен билік етіп жатыр ғой жиырма екі тем более келмейді алпыс жетінші жыл бұл вообще кейінгі кезең мына кез келмейді отыз үшінші жылы бізде пировский тағайындалған екен енді пировкий деген кісі балалар бұл кісіні вообще қайдан неге білу керексіздер осы давайте түсіндіріпкетейінші пероский сіздер білу керексіздер өйткені ахамбет пен сатайдың көтерісі қай жылдар болды балала махамбет пен исатайдың көтерілісі болған уақытта сол граф пировский ә, жаңағы бөкей ордасының ханы жәңгірге әскер жібереді еді де? сонда получается махамбет пен исатайдың көтерілсі деп былай қараңыздаршы логически ойласаңыздар түсінікті балалар махамбет пен исатайдың көтерілісі бөкей ордасында болған көтеріліс балалар кстати бөкей ордасын картадан көрсете аламыз ба біз еще мен инстаграмда опрос алған едім кеше сториста көп балалар қате жауап беріпті в общем балалар бізде міне мына бөлік міне осы жер ғой осы жер бізде бөкей ордасы деп аталады жайық өзенінің оң жақ жағалауы енді опять балалар түсінбейді ағай қалай оң жақ жағалауы мына жақ ол сол жақ жағалауы деп айтады да өйткені жайық мен мына жермен ағады ғой примерно так жайықты бір басқа цветпен белгілемесек мына жерде қазір сәл кішкене қиын болып кетейін деп тұр в общем жайық дейтін өзен міне былай ағып келеді да м каспийға келіп құяды сонда балалар жайық аққан бағытына қарап анықталады екен оң жақ немесе сол жақ екен деген сонда жайық былай енді мына солтүстіктен оңтүстікке қарай ағып келе жатыр ғой енді өздеріңіз былай примерно бүйтіп елестетіңіздерші мен өзенмін деп елестетіңізші мен өзенмін мен ағып жатырмын прямо жүріп жатырмын значит менің мынау оң жағым мынау сол жағым болады да сонда мынау жайық өзенінің оң жағы мына жақ мына жағы автоматически сол жақ болып кетеді балалар мына жайық өзенінің оң жақ жағалауында бөкей ордасы орналасқан бұл вообще бөкей ордасы бір мың сегіз жүз жылы қалыптасқан еді естріңізге салып кетейік бөкей дейтін қаған құрметіне ал енді осы бөкей ордасындағы көтеріліс бір мың сегіз жүз отыз алты менен бір мың сегіз жүз отыз сегізінші жылдары болды бұл әйгілі бері шудан шыққан екі қос батыр исатай мен махамбеттің көтерілісі екен жақсы кеттік мың сегіз жүз жылы маңғыстауда негізі қаланған ново александр дейтін форт балар міне форт гурев болмайды орал болмайды ақмешіт болмайды ақ вообще мың сегіз жылы негізі қаланады орыс әскері мың сегіз жүз елу үшінші жылы келіп басталады иә айттық мың алты жүз орал көбінесе кітаптарда жазылмайды бірақ бұл орал қаласы тоже примерно бір где то отыз бесінші тире қырық үшінші жылдардың аралығы ғой мың жеті жүз мың сегіз жүз алпыс алтыншы жылы көктемде орыс әскерлері басып алып, бұхар хандығының едәуір бөлігін так ресей кстати ә, балалар мына жерді қараңыздар мына жерде екі вариант дұрыс негізі қоқан хандығының да территориясын ресей әскері басып алады осы кезде Қоқан хандығы вообще бір мың сегіз жүз алпыс алтыдан кейін иә мына жерде вообще башы екі вариантты белгілеп қояйықшы мына жерде негізі сұрақ дұрыс құрастырымаған екі вариант та дұрыс ресей әскери экспедициялық корпусы хиуа хандығының астанасын басып алды мың сегіз жүз жетпіс үшінші жылы иә жаңа жазып қойдық мың сегіз жүз алпыс бес ресей әскерлері министрінің бюроымен құрылған аймақ жаңадан құрылған аймақ балар түркістан деп аталды түркістан аймағы бізде қазақстанның екі облысы кіреді сырдария кіреді біріншісі сырдария екінші кіретін облысты біз сіздермен жетісу деп атаймыз ба, балалар жетісу сырдария облыстары кейін балар бірақ түркістан генерал губернаторлығының аумағы ұлғайып кетеді иә оның құрамына бір мың сегіз жүз сексен алтыншы жылғы реформа бойынша жетісудың құрамына сырдария самарқанд ферғана дейтін облыстар кірген ал жетісу уақытша дала генерал губернаторлығына бағынып кетеді так жақсы кеттік дальше билік айтуынша төреші мұсылмандық сот мұсылман құқығын жақсы білетін адам мерген басы пристав қазы әкім дейді иә так бұл әрине қазы деген кісі мың сегіз жүз он алты жиырма бірінші жылдары билік еткен кіші жүздің ханы арынғазы ғой еді опять таки жаңағы петербургқа кетіп бара жатқан жолда ұстап алып калугаға жер аударып жіберген дейді уәли дейтін хан балалар бұл кісі мың сегіз жүз он тоғызыншы жылы қайтыс болып кетті орта жүздің соңғы ханы кстати бөкей дейтін хан тоже орта жүздің ханы сұрап жтыр бізде мың сегіз жүз он жетінші жылы әлихан бөкейхан атсы есімханды енді білесіздер бір мың жеті жүз тоқсан жетінші жылы сырымдатұлының әскерлері өлтіріп тастады жетісу казактарының әскерлері құрылды мың сегіз жүз алпыс жеті жиырма төрт алпыс төрт мың сегіз жүз қырық жеті так а окей жетісу казак әскерлері жалпы бізде казак әскерлері нешеге бөлінген еді құрметті оқушылар бізде төртке бөлінген еді иә сібір казак әскеріо ор... так ну ка сібір қазақ әскері орынбор қазақ әскері орал қазақ әскері және жетісу казақ әскері осы төртеуі бар балалар есте сақтаймыз ә, естен шығармаймыз осыларды бұл енді балалар бізде жетісу қазақ әскерінің пайда болуы сол түркістан генерал губернаторының пайда болу уақытымен жеке келеді иә мың сегіз жүз алпыс жетінші жылы құрылған еді бұл жетісу қазақ әскерлерінің жалпы жетсу облысының басшысы колпаковский деген кісі бар еді отыз десятинадай жер беріліп он бес жылға әскер қызметті атқару міндетінен босатылды және жүз сом мөлшерінде ақшалай қарыз алып отырды дейді бұл кімдер дейді бұл жиырмасыншы сұрақта айтылып тұрған тоже сол жетісу қазақ әскерлері мың сегіз жүз елу үшінші жылы ресейдің қол астына өткен бекініс ақмешіт дейтін бекініс балар бұл ақ мешіт бекінісі бізде кімдікі болды ей Ахмешт... ақ қоқандыкі болды иә қоқанның бекінісі болды ташкент дегендер түркістан ыыы ә... түркістан ыыы ә... ташкентті мың сегіз жүз сегізінші жылы басталды түркістан мың сегіз жүз он төртінші жылы басталды сөйтіп бұлар мың сегіз жүз он сегізінші жылы ақмешіт бекінісін салып сырдарияның жаңағы сол жағалауына көшіреді иә сөйтіп кейін ә, ресейге келіп тартып алады сонда бұл ақмешіті тартып жүрген сол опять таки жаңағы граф пировский ғой балалар перовский ыы ә, сол пировскийдің басқарған әскері ақмешіт бекінісін ресей құрамының құрамына, әскерінің құрамына қосты қазақстанның ресейге қосылу аяқталуы 19 тоғызыншы ғасырдың әрине елуінші алпысыншы жылдары нақты айтатын болсақ мың сегіз жыл ташкент қаласын басып алғаннан кейін ташкенттен оңтүсікке қарай уже қазақтардың ыы ә, диаспоралары үлкен көлемде өмір сүрмейді и сөйтіп қазақтар не істеді осылай ресейдің құрамына кірген екен иә так жақсы бұл жерде енді картаға көрсетіп жіберетін болсақ балалар картаны білетін шығарсыздар деп ойлаймын иә мында карта бар ма бізде аха в общем балалар білесіздер ғой енді ташкент қаласы дейтін шымкентке өте жақын орналасқан ғой где то мына жерде ғой где то где то где то где то мына жерлерде ташкент сонда получается қазақтар вот осы ташкенттің бойында топтасып өмір сүрген ғой сөйтіп ресей келіп ташкентті басып алған уақытта қазақтар получается енді ташкенттен оңтүстікке қарай өмір сүрмеген и соответственно қазақтар полностью ресейдің құрамына кірген болып есептелген жақсы ресей әскері басып алған бұхара әмірлігінің аумағына аталмышы генерал губернаторлық бағындырылды бұхара батысы бір орынбор дала түркістан дейді әрине ешқайсысы дұрыс емес бұл жерде да түркістаннан басқа мынаның бәрі қате иә батыс сібір дегеніміз ақмола семей орынбор дегеніміз орал торғай дала дейтініміз тоже ақмола семей балар дала мен батыс сібірдің айырмашылығы батыс сібір генерал губернаторлығы бір мың сегіз жүз сексен бірінші жылы таратылады енді жетінші ә, сыныптың кітабында айтылып тұр дала генерал губернаторлығы бір мың сегіз жүз сексен екінші жылы құрылады сонда получается дала батыс сібірдің орнына келген замена енді ең қызығы батыс сібір және дала генерал губернаторлығы балалар екеуінің де орталығы біреу батыс сібір болсын дала болсын орталығы қайғала десе орталығы омбы деп аталатын қала балалар осыны есте сақтаңыздар ұлы жүз приставы тікелей кімге бағынды батыс сібір генерал губернаторына бағынды құдай ау так жақсы кеттік так кеттік ресей әскері қарсылықсыз басып алған бекініс райым меркі әулиеата және қазалы бекіністер дейді иә так сонымен ресей әскерлері сол пировскийдің әскері барып басып алған бекініс меркі дейтін қала бұл 1864 мың сегіз орын алды ол жүзенде ресей әскерлерінің экспедициясына қарсы шыққан тайпа дулат қаңлы адай шекті дейтін тайпа бұл енді ұлы жүздің территориясы болса адай мен шектіні алып тастаймыз ғой бірден ә, дулат тайпасы жаңағы кім сүйінбай айтатын не деуші еді өшеді? не деп айтушы еді дұлаттар туралы күшті күшті айтушы еді так жарайды есіме түсікеі айтып беремін өлеңін ше патша үкіметінің әскерлері зеңбірекпен атқылаған кесене жаңа біз айттық иә түркістанда қожа ахмет кесенесін атқылады дедік сөйтіп шоқан уәлиханов черняевтың экспедициясынан кетіп қалуға итермеледі оңтүстік өңірлерді жаулап алумен орын алған өзгеріс салық жүйесі дәстүрлі сот жүйесі шаруашылық және әскери салада енді көбінесе орыс әскерлері қазақтардың мына сот жүйесін түсінген жоқ қазақтар қалай өзі соттайды деп анау би соты қазылар сот дегені түсінген жоқ олардың ойы бойынша бір адам соттай саймайды міндетті түрде көп адам барып показание беру керек свидетель болу керек туда сюда жаңағы сот оны барып шешім қабылдау керек ұзақ уақыт вот ол жаңағы қазақтарда ол болған жоқ қазақтардың сот жүйесі мықты болғаны соншалықты мына шоқан уәлиханов потаниндар айтады ғой кейін орыстың мына көшіп келген нелер бар ғой жаңағы орыстың шаруалары көшіп келеді ғой қазақ даласына сонда орыстың сотына барамыз ба или қазақтың сотына барамыз ба дегенде олар қазақтың сотына бара салады екен да өйткені қазақтың соты тез шешім шығарып салады ол жерде андай жоқ да сіз рас айтып тұрсыз ба деп ше немен ант бересіз деген қазақтың соты барды бар жоқты жоқ деп айтатын болған орыс армиясы қазақстанның оңтүстігіне жасаған әскери жорығы кезінде генерал чернаевтан бөлініп кетті шоқан уалиханов не деген оңай сұрақтар құдай ау жақсы патша үкіметі жетісу мен оңтүстік қазақстанға жасаған әскери экспедицияның нәтижесі нәтижесі кіші жүз ресейге толық бағындырылдыта окей кіші жүз батыста ғой күші жүз батыста мынау қате ұлы жүз қазақтар ресейден құтылып қоқан хандығына бағынды мынау қате мынау дұрыс болады иә хандық билікті жойған мың сегіз жүз жиырма екі жиырма төртінші жылғы реформа қайтадан қайталап айтамын құрметті оқушылар жазып сызып отырыңыздар ыыы осы сұрақтарға дұрыс жап бере алу үшін оқиғаларды хронологяық ретінде қойыңыз ұзын ағаш бекіністерімен шайқас ресей әскери экспедициясы корпусы хива ханының астанасын басып алды райм қамалы салынып басталды патша үкіметі әскерлері бұхар хандығының аумағын басып алды және жетісу казактарының құрылуы дейді жетісу казактары мың сегіз жүз алпыс жетінші жыл патша үкіметі бұхар хандығының аумақтарын басып алды алпыс алтыншы жылы райым қамал салынды бізде қырық жетінші жылдары қазалы Райым бекіністері қырық жеті қырық сегізінші жылдары салынды ресей әскер экспедициясы хиуа ханының астанасын басып алды бұл бізде алпыс алтыншы жыл және ұзынағас бекінісі мың сегіз жүз алпысыншы жыл сонда біріншісі қайсы болады Райым. үш қой біріншісі мына екі вариант сызып тастаймыз так үш ә, сосын дальше қайсысы дейді үш бір ма или үш бес па дейді мхм жетісу казактарының құрылуы или елі үш және бір болады иә с варианты дұрыс сияқты получается ә, одан кейін төрт дейді төрт бұхар хандық алпыс алты бес алпыс жеті екі алпыс алты о идеально с варианты дұрыс екен оқиғаларды жылдармен сәйкестендір не деген осындай не болып кетті мың сегіз жүз отыз қастек райым қастек елу так давайте жазып отырайық қасына иә қастек мың сегіз жүз елу тоғыз солтүстік қырғызстан мен оңтүстік қазақстан жетісудың жерінде салынды қазақтар мен қырғыздардың шекарасында райым мың сегіз жүз қырық сегіз маңғыстауд новоалександровск мың сегіз жүз отыз төрт верный мың сегіз жүз елу төрт және қазалы бекінісінің салыну оппана райым қазалы қайсы бірінші салынды құдай ау райым мен қазалы так Әм... Әм... бір с дейтін варианттар во қараңыдар біз былай таба салдық балалар пожалуйста менің есіме түспей тұрған все таба салдық бір с біз жаңа айтып қойдық қой көйті? отыз төртте новоалександровсан дедік иә ол с жауап болып тұр ғой мынау ғой екі в дейміз екі екі в қырық жетінші жылы райым екен иә райым қырық сегіз емес қырық жеті екен получается қырық сегіз мен шатыстырып отырғаным қазалы бекінаны екен мың сегіз жүз қырық сегізде так получается қазалы бекініс қырық сегізде салынса ол бізде үш е дегенді білдіреді иә үш е дұрыс вот енді дұрыс кетті төрт д дейді төрт алпыс төрт верный және бес а ол бізде қате кеттік идеально картадағы шептерді анықтаңыз так мына картаны енді сәл так менің үйімнің төбесінде бір кішкентай бір балалар бар блин бір ат шапқан сияқты бәйгемен жарысқан сияқты жүгіреді ғой осы кешке жақын так а б с так бекіністер окей мынау е дейтініміз бірден айтсақ болады бұл бізде ертіс мынау қасірет белдеуі бі. с б а дейді орал шекара шебі а вариант мынау астқа қозғалып кеткен мынау каспидан емес мынау а вариант балалар мына жерде тұрады негізі осы жерде тұру керек орал шекара шебі так окей кеттік ақырын ақырын тауып алайық орал шекара шебі үш бізде а болады иә үш а дейтін вариант қайда үш а дейтін ойбай а вариантын сызып екенбіз қасірет белдеуі дейді бес бес д дейтін варианттар бес д дейтін вариант мынаны сызып так одан кейін ертіс шебі бір бір е дейтін екі вариант мә мыналар қатты ұқсайды ғой так және кеттік дальше бұл жерде енді орал шебі менен жаңа елек шебі көрсетілген иә так екі дейді екі жаңа шеп балалар бізде с варианты болады мынау ғой жаңа шеп дейтін ші жаңа шеп сөйтіп бұл жерде да қалып тұрған жаңа елек дейтін шебі в ва варианты болады екен иә мынау с варианты дұрыс все жақсы дұрыс кеттік дальше так все балалар осымен тақырыпты тесттерді талдап болдық енді давайте сіздермен біраз әңгімелесейік әңгіме дүкен құрайық сұрақтарыңыз болса сұрақтарыңызға жауап берейін thaнk you vерy мuch ал сұрақтарыңыз болса қоя берсеңіздер болады түсінбей жатқан жерлеріңіз белгіленген және белгіленбеген түрін деген жіберу қиындау болады балалар мен сіздерге бұл тесттарды қалай белгілеп өшіру керек екенін үйретіп қояйын соны сіздерге белгіленген түрін жіберсем сіздер өздеріңіз өшіріп аласыздар иә алдағы уақытта в общем мына тесттарды белгілеу үшін бұны қалай істейсіздер қазір при, бір при, приколын айтайын қазір мен сіздерге оны түсіндіремін қалай жасалынатынын так условно мысал айтайық қазір мен мынаны қосып жіберейін ә, так өз экраныммен бөлісемін енді қазір балалар так мысалы менде так мына папканың ішіне міне мысалы тақырып тұр мысалы pdf келді бұл pdf pfтың ішін бүйтіп ашып қалатын болсам балалар бұл жерде скорее всего е жазылып тұрады қазір менде бүткіл тесттердің бәрі заранее жазылып тұрады негізі мен соны сабақтың алдында кіріп алып өшіремін а мынау жазылмапды мынау бірақ белілгніп тұр иә жақсы бір жазылып тұрғандар бар ма екен интересно жазылып тұртындар болушы еді ғой алдын ала жазылып тұратын тест ну ка ну ка ну ка мынау тоже белгіленбеген ғой құдай ау бәріне обышно қойған обычно белгіленіп тұршы еді ғой елу үш явно белгіленіп тұр ғой осы елу үш ну ка мынау да белгіленіп тұрған жоқ мәссаған б р қызық болып қалады осындай ше бір так қазір кешірім өтінемін қазір бір тест тауып алайыншы белгіленген тестті ой о тап таза болып қалады бәрі әйтеуір а все міне жақсы таптым құрметті оқушылар так міне қараңыздар қазір көрсетіп жіберемін мысалы айталық а, мен сіздерге мысалы бүйтіп тест жібере қойдым дейік міне мысалы тәуелсіз қазақстан дейді мысалы бір тақырып жібердім міне мына тест осылай бүйтіп жазылып тұр ғой бұл тест pdf пен ашқанда біз не істейміз өзгерте алмаймыз бұны ше никак өшіре алмайсың pдfпен ше бірақ мынаны неше түрлі басқа бір браузерлерден аша аолады мысалы открыть с помощью жаңағы опера или microsoft edge деп неше түрлі варианттар шығады ше міне мысалы мен microsoft edge пен ашқан кезде мен вдруг мына жаңағы нені өзгерте алатын болып шыға келемін менде мынандай microsoft мicrosoft эжта кәдімгідей нарисовать дейтін функция шығады ластик ластикпен бүйтіп өшіріп тастасам болады ша сондықтан балалар мен сіздерге қазір ана жаңағы тест жіберген кезде сіздер өздеріңіз алып сол тестті өшіріп ала аласыздар иә сондықтан ә, екі жұмыс қылып жасап отырмайық өйткені менің көп уақытымды алады и мен скорее всего оны жасауды ұмытып кетемін сондықтан как ана есть вариант жазылған вариантты жібере салайын сіздер өздеріңіз өшіріп алыңыздар иә өшіріп сосын белгілеп сосын дұрыс вариантпен қарап сәйкестендіресіздер жақсы ма так жақсы олай болса так ну ка тарихты балалар в общем төрт айда меңгеруге болады төрт айда бес айда меңгеруге болады дұрыс оқыса и постоянно оқыса практика болса просто көп балалар до конца андай қажырлы еңбек етпейді да сосын блин деп қиналады да конечно сіз мысалы кітап оқымай просто диванда отырып қиналып қинала берсеңіз қиналып отыра бересіз бір тақырыпты білмей жатсыз ба кітапты ашып оқыңыз оқи беріп оқи беріп оқи беріп түбінде түбіне жетесіз балалар ол нормальный зат жиырмадан жиырма алып жатқан балалар бар ғой поэтому значит это возможно деген сөз так жақсы балалар олай болса сабағымызды аяқтайық осымен авт дей ма білмеймін автның не екенін назерке бір сұрақ қойыпты бірақ сұрақтың басы жоқ ива ма дейді назерке сұрағыңыздың басы жоқ қой пристав верный маиа пристав дегеніміз ол ыыы ә, райым тұрған мынау ресейдің бір шағын әкімшілік бөлшегі ғой ең алғашқы газеттің аты қандай дейді ал керек болса ең алғашқы газет ол мың сегіз жүз жылы түркістанда бізде балалар бізде ә, ташкент қаласында түркістан уәлият дейтін газет шықты бір мың жылы Ә, омбыда дала уәляті дейтін газет шықты сол газеттер ма ең алғашқы газет деп тұрғаныңыз енді ол қазақ даласындағы газеттар ал енді қазақ даласында автономия шығар авт дейтін автономия авт емес акср емес па случайно қазақ акср шығар Автономиял кеңес социалистік республикасы соны сұрап отырсыздар ба так жақсы тағы сұрақтар бар ма ғалым ғалымов ол андай жоқ балалар мартовский пробныйда келе ма келмей ма дейтін ше сұрақтардың бәрі алынатын кітаптар біреу сол кітаптардан сұрақтарды алады айналдырып жыл сайын құрастырып жаңартып келе береді ол мартовский сұрақтардың бәрін мен білем деп егер бір мұғалім айтса маған көрсетіңіздер ол кісі өтірік айтып отыр ешкім сто процент білмейді қай сұрақтардың келетінін могут предполагать только біз оны тек қана болжай аламыз и то қайталанбайды ау деп қана болжай аламыз а жүз пайыз келеді деп айтқан мұғалім ол өтірікші жүз пайыз шарлатан жүрген жақсы сондықтан балалар бәрін оқыңыздар анау келеді мынау келмейді деген понятие жоқ балалар ол ә, сабақ оқымаудың бір сылтауы өйтіп айтып жүрген адамдардыкі жақсы сонымен аяқтайық сабағымызды сау болыңыздар